Армысыздар, құрметті қауым, биыл Қазақтың рухани Гиппократы Абайдың бірінші қара сөзі мен 45-ші қара сөз аралығына дейін герменевтикалық танымдық тұрғыдан, текстологиялық тұрғыдан талдау жасауды өзімізге мақсұт қылып алып отырмыз. Әрине, кеткен қателіктер үшін, жетпеген жерлер үшін оқырман қауымнан, тыңдарман қауымнан ғапу өтінеміз, себебі Қазақтың бір аталы сөзі бар: көш жүре түзеледі деген. Бұны енді әрине аңдатпа деп қабылдаңыздар, әңгіменің кіріспесі деп қабылдаңыздар. Сонымен жалпы Абай кім деген әрине заңды сұрақтың қойылатыны анық. Былай деп айтсақ болады, қазіргі ғылыми технологиялық ғасырда адамның бүйрегіндегі немесе бауырындағы немесе өкпесіндегі дертті қазіргі ғылыми технологиялық аппарат әп-сәтте ғана анықтап шығарады. Мысалы, сіздің бүйрегіңіздегі тұрған тасты, бауырыңыздағы әлдебір дақты әп-сәтте анықтап шығарады. Бірақ сіз айтыңызшы, адамның ақылындағы, кісілігіндегі, мінезіндегі, санасындағы дертті анықтайтын аппарат бар ма? Біздің ойымызша ондай аппарат әлі табылған жоқ деп ойлаймыз. Дәл осы Қазақтың бойындағы дертті, психологиясындағы дертті, санасындағы, кісілігіндегі кемшілікті көрсететін аппарат бар ма десеңіз, біз батыл түрде иә, бар. Ол Қазақтың рухани қазынасы, рухани Гиппократы Абай деп айтқан болар едік. Абай Қазақтың арқылы санасындағы дертті, кісілігіндегі дертті көрсетеді. Яғни біздің рухани кардиограммамыз, барометріміз деп ашық айта аламыз. Сонымен бұл қара сөз табиғатына тоқталатын болсақ, Абай қазақ психологиясының білгірі, қазақтың әлеуметтік саласының да білгірі, соның данышпаны деп батыл түрде айтуымызға болады. Себебі әбден қазақтың санасындағы ахуалды біліп отырған адамды психолог демегенде не дейміз енді? Абай әрине қазақтың ғазиз досы, әділ сыншысы. Қазақты өзінің айтқан бір сөзі бар: қайнайды қаның, ашиды жаның дейді. Әрине кемшілігіне Абай іші ашиды, жүрегі ауырады, қаны көтеріледі. Бірақ Абайдың сынның барлығы қазақты тұқырту емес, елді тұқырту емес. Сыннан пайым алсын, парасат алсын, сыннан түзелсін деген қамқоршы көңілдің қамы, Абайдың қамы. Сондықтан ол қайнайды қаның дейді, ашиды жаның дейді. Бір жағы қаны қайнайды, сосын қаны қайнап отырып, жаны ашып отырады қазаққа. Өзінің айтатын өлеңдегі өлшемі бар ғой: біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі дос дейді. Сондықтан қайыра айтуға мәжбүрміз, Абай қазақтың ғазиз досы, әділ сыншысы, объективті сыншысы. Кейде Абайдың мына қара сөзі өлеңінің түсіндірмесі іспетті. Қара сөзді жазғанда бір басқа адам, өлеңді жазғанда бір басқа адам емес қой. Абай екі болмысқа бөлініп отырған жоқ, екі туындысы Абайдың өзінің шығармашылығы. Сондықтан мына өлең деген дүние ұйқасқа түсетіндіктен, гармонияға түсетіндіктен, белгілі бір пайымдарды сығындысын беретіндіктен кейде ол ашылмай қалады. Менің жеке пікірім бойынша Абайдың қара сөзі өлеңдерінің кең көлемде жазылған тәпсір іспетті, соның интерпретациясы іспетті. Ұлтты зерттеген, ұлтты психологиялық тұрғыда зерттеген, әлеуметтану социологиялық тұрғыдан зерттеген іргелі еңбек деп батыл түрде айта аламыз, яғни сол іспетті еңбек. Біз бүгінгі әрине қара сөзді қазіргі қазақтың қалымен шендестіріп, қазіргі қазақтың ақыл санасымен шендестіріп пайымдауды дұрыс деп отырмыз. Біз шындығында Абай дүниеден өткелі міне 175 жылдығына келіп отырмыз. Одан бері қазақ Абайдың сол сынына нәтиже шығара алды ма? Біз Абайдың шынымен де досымыз ба, әлде ол сынаған кейіпкеріміз бе? Әлде біз кейіпкер қалды әлде жүрміз ба? Біз сол Абайдың дөтбайымыз ба, көжекбайымыз ба, ағыбайымыз ба? Абайдың енді сынаған кейіпкерлер көп қой, әлде біз оның досына айналдық ба? Енді Асқар Сүлейменов, әйгілі интеллектуал жазушы, Асқар Сүлейменов айтты деген сөз бар ғой: қазаққа ескіргенде Абай ескіреді деп. Сұхбатқа келудің өлшеміндегі өрен айтып отыр ғой қазақ. Абай тек қана үстінен қарап сынайтын кейіпкеріне айнала бермей, онымен сұхбатталаса алатын, мәмілеге келе алатын,
Тіпті Абайдың өзінің үстінен қарайтындай өлшем бірлікке көтерілуі хақында айтып отыр ғой деп ойлаймын. Бірінші сөзіне келейік. Әрине, Абайдың осы жерде өлеңдерінде іске қосып отыруға мәжбүрміз. Абайдың кей өлеңдерінен көмек сұрауға да мәжбүрміз. Абай 40-тан 41 жасқа қараған шағында қартайды қайғыладық олғай дармайын арман депті. Біздің уақыт мұнасақ азаматтың қартайды қайғыладық олғай дарман дейтіндей қайғысы қандай қайғы? Әрине, сізбен біз оған бойлай алмаймыз. Біз бір нәрсені түсіндіру үшін әрине бұл жерде психологиялық жай-жайын айтып отырмыз ғой. Карл Густавтың еңбегіне үңілуге мәжбүрміз. Мына ол Карл Густав, атақты психолог Карл Густав, психологиялық 40 жастағы психологиялық тоқырау туралы айтады. Яғни мына 40 жаста бір үлкен 40 жас адам жас үшін үлкен өлшем бірлік екендігін айтады. Сол 40 жаста адамда тоқырау болатындығын айтады. Енді оны мүшел жас деп беріпті кітабында, тоқырау жасы деп. Орта жастағы тоқырау дейді. Бозбала шағында адам дәрине, жас кезде адамда алдыңда от бар, су бар дегізбеген мына жел деген жігіттікте адам жас шағында алдыңғы өмірінен үміт етеді. Яғни алдыңғы уақыттар қалданады. Ал бірақ 40-тағы адам неге алдануы мүмкін? Ол үшін өмірдің бас аяғы мәлім болған. Сондықтан мына қазақта 30-да орда бұзбасаң 40-та қамал алмассың дейді. Яғни осы қазақ осы жерде айта кетейікші, айрықша үш өлшем бірлікті айрықша атап өтеді. Ол 13-те отау құрмасаң 13-те отау иесі дейді. 30-да орда бұзбасаң 40-та қамал алмассың дейді. Осы жердегі отау мысалы 13 жас адамның жанұялық жасы, яғни жанұяны дөңгелендіріп алып кететіндей ахуалдағы жас дейтін болсақ, 30 орда деген ұғым ол мемлекеттік масштабта ойлау мағынасы болса, 40 қамал дегеніміз кән жай физикалық қамал емес деп есептейміз. Яғни осы екі жолда дұрыс өтпеген адамның 40 нәтижесі секілді. Сондықтан адамның биологиялық тұрғыдан да ақыл естің дәбінен пісіп жетілген қалы қазақтың ескі жырында 10 жаста жар қойнаған лақтайсың десе, 40-та 40-қа шығып тұрақтайсың дейді. Яғни бір 40 дегеніміз адам жасының бір биігі бір 40-қасы екен. Қалайда Абайдың қара сөзді бастаған уақыты сол жасқа келген кезеңі болатын. Сондықтан енді Абай қолына 40-қа келіп қалам ұстап отыр. Бұл жасқа келгенше жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе, әйтеуір бір талай өмірімізді өткіздік. Алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық, әурешілікті көре-көре келдік. Енді жер ортасы жасқа келдік, қажыдық, жалықтық, қылып жүрген ісіміздің баянсыз, байлаусызын көрдік. Бәрі қоршылық екенін білдік. Ал енді қалған өмірімізді қайтып не қылып өткіземіз? Соны таба алмай өзім де қайранмын дейді. Осы жерде Абайдың алыстық, жұлыстық, айтыстық, тартыстық дегенді түсінуге болады. Абай әрине би болған адам, болыс болған адам. Біраз өмірінің денін болыстық пен билік ұрлады, саяси өмірдің ахуалы ұрлады. Мысалы, Алаштың рухани көсемі Әлихан Бөкейханов айтады ғой өзінің Абай туралы мақаласында. Егер Абай би болса, қазақтың алғадай ғажап би болған болар еді дейді. Бірақ дейді, мына Абайды дейді, би болудан, болыс болудан Құдайдың өзі сақтады дейді. Әрине бізге болыс болған Абайдан, би болған Абайдан қарағанда қазіргі Абайдың осындай рухани үлкен өзіне өзі ескерткіш қойған Абайдың ақ қағазға қара қалам саптан үлкен рухани қор қалдырған Абайдың, қазына қалдырған Абайдың тұрпаты болмаса әлдеқайда биік. Өз өміріне өзі қорытынды жасаған, өз өмірінен өзі пайым жасаған адамның сөзі екендігін біз біліп отырмыз. Ары қарай кетеді, ел бағу жоқ, елге бағым жоқ. Бағусыз дертке ұшырайын деген кісі бақпаса, не албыртқан, көңіл басылмаған жастар бағамын демесе, бізді Құдай сақтасын дейді. Ел бағам ба деген сұрақты қойып отыр Гамлетті, жоқ, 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 баға алмаймын дейді.
Албырткан көңіл басылмаған жастар бағамын десе дейді. Яғни бастырылған көңіл, алаулап тұрған бір көңіл болмаса, осы көңілден жаңа алаулаған көңіл, албырткан көңіл дегеніміз енақ түсінікті нәрсе, Абайдың ел басыр оқылға қамы жоқ екендігін аңдалады. Абайдың бір өлеңінде мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіне термек үшін, көкірегі сезімді ойарамды жаздым өлең жастарға бермек үшін дейді ғой. Сонда мына Абайдың өлеңін түсіну үшін бірінші оның талаптары бар екен ғой. Көкірегі сезімді ойарамды болу керек ол өлеңде. Ол өлеңді мен тегін жазып отқам жоқпын біріншіден. Екіншіден ол өлеңді түсіну үшін оның көкірегі сезімді ойарамды болу керек дейді ол адамның. Сосын ол өлеңді жастарға жазып отырмын дейді. Біз сол жас деп отырған абстрактылығым әрине кейінгі уақыттағы аудиторияға жазып отыр ғой деп есептейміз. Жалпы Абайдың өзінің оқырманы алды екендігін сезген адам. Себебі ол самородный сары алтын саудасыз берсең алмайды деген кезеңде Абайдың әлеуеті жетпеген аудитория екендігін, бұны ұғатын, бұны пайымдайтын кезең әлі алда деген ұғымды айтып отыр. Сонда мына жастар туралы, жастар билікті басқармаса деген сөзден де бүгінгі саяси билік жалпы мына Абайды қағаз түрінде ғана қалдыруымызға болмайды. Біз Абайды қағаздан құтқарып қанымызға сіңірсек қана, оның ісінен ғибрат алсақ қана біз жетістікке жетеміз ғой деп есептейміз. Абайдың ақылы мектептің оқушысына ғана айтылып отқан дүние емес. Абай кез келген ардың жолында, ұяттың жолында, парасаттың жолында жүрген адамға айтылып отылған пайым мен парасат деп есептейміз. Сонда мына жастар басқару керек деген ұғымды айтып отыр. Жас басқармаса енді біз басқаруды Құдай сақтасын дейді. Мына геронтократия дейді ғой, енді қарттардың билігі. Біз қартты қазына деп есептейміз әрине, әр нәрсе орнымен болу керек. Қалайда билікті толысқан, ақыл ойының жілік майы толысқан жастар басқару керек дегенді де аңдатып отырмыз. Қазір енді шыны керек, біздің саяси биліктің негізгі коэффициентін дейікші, қарттар құрап отырғаны несін жасырайық. Өйткені жаспен бірге жаңа түсінік келетіндігін, жаңа ұғым келетін, жаңа леп келетіндігін Абай осы жерде де аңдатып отыр ғой деп есептейміз. Яғни осы жердегі жастар бағамын демесе деген сөзді жайдан жай айтып отырған жоқ қой деп есептеймін. Кетеден дар қарай мал бағу жоқ, баға алмаймын. Балалар өздеріне керегінше өздері бағар. Енді қартайғанда қызығың өзің түгіл, өзің түгел көре алмайтын ұры залым тілемсектердің азығын бағып беремін деп қалған аз ғана өмірімді қорғылар жайым жоқ дейді. Бағана біз тағы бір сөзді ұмытып кеттік. Абайдың өзі мына бірінші талдағанда айтып кетті ғой, айтыстық тартыстық дегенде. Сонда мына Абайдың қажыдық деген секілді. Сонда мына Абайдың би болу, болыс болу өнер емес деген өзінің тағы бір өлеңдегі өлшемі бар. Шындығында Абай өнер деп ол өнердің өзін ғана атайды. Яғни өлеңге қызмет сіңіруді, ойға қызмет сіңіруді ғана Абай өнер деп қабылдайды. Сондықтан Абай би болу, болыс болуды өнер деп есептемеген. Сол өнердің өз қамында болуды арман қылған адамды, соның жолына түспек болмақ болып отырған біз көңілді көріп отырмыз. Осы жерде қайыр айтайық. Ол тек қана би болу, болыс болу, әкім болу бүгінгі, немесе белгілі патша болу бұл қызмет, бұл өнер емес. Осыны айтқымыз келеді, қызметке, аманатқа адам қиянат қылмау керек қой деп есептеймін. Мал бағуға байланысты сөзіне Абай өлеңі бар, сегіз аяқ өлеңінде егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп ойлап, мал ізде адал бол байтап, адам бол малтап, қуансаң қуан сол кезде дейді. Жалпы мына мал деген сөз арабтың сөзінде капитал деген сөз мағына береді, капитал мүлік деген мағына береді. Мал табуды мына өнердің деңгейінде айналдыруды айтып отырмын. Бізді өкінішке қарай біз малды бақпауымыз керек екен ғой, мал бізді бағу керек. Яғни сондай өлшемге айналдыру керек екендігін айтып отыр. Бастау Абайдың рухани қайнарынан, бастауынан тұшынған, сонымен мысалын айтқанда рухани қағанағы жетілген, мәйегі жетілген адамның бірі Әлихан Бөкейхан. Сонда мына малды Қазақстан аграрлы ел, малды елге айналу керек. Малдың белгілі бір түсімі арқылы ақыл ойдың сол арқылы көтеруіміз керек деген дүниені айтады. Австралияның малын әреге мысалға алады. Сөйтіп келіп мына қазақтың әрбір тасы қазақтың өңіріне түйме болып тағылу керек дейді. Әрбір
қойының жүні қазақтың үстінен киім боп табылу керек деген ұғымды айтады әлекең. Сондықтан мен бұл малды баға алмаймын. Оны ол малды дәл сол осы сол кездегі халде қазақтың мал бағу малдың малды өндіріске өнерге айналдыра алмаған мал бағу кезеңі болатын. Абай сол кезеңдегі ахуалды айтып осы ғақлиясын жазып отыр ғой деп есептеймін. Қылым бағу жоқ, қылым барға да қылым сөзін сөйлер адам жоқ. Білгеніңді кім үйретерсің, білмегеніңді кімнен сұрайсың? Елсіз күнсізде кездемені жайып салып, қолына кезін алып отырғанның не пайдасы бар? Мұңдасып, чер тарқатар кісі болмаған соң, қылым өзі бір тез қартайтатын күйік дейді. Кімнен үйренесің, білгеніңді кімге айтасың деген өте үлкен өлшем бірлік деп есептеймін. Расымен де солай ғой, өзің білмесең енді білмегеніңді кімнен үйренесің? Ал білгеніңді кімге үйретесің? Қазақтың бір үлкен ауыр қарғысы да сол ғой. Өзің білме, білмегеніңді тілін алма деген. Интеллектуалдық полемика дамымайынша, интеллектуалдық дискурс дейміз ғой. Дамымайынша адамның ақыл-ойы өспейді. Адамда сана жарысы деген жарыс болу керек. Абайдың өз өлшемінде адам адамнан ар, ақыл, ұят, парасат, мінез, ғылым деген нәрселермен озып қалған нәрселермен озым деу бекершілік дейді ғой. Шындығында өкінішке қарай ұлы Абайдың өзімен ақыл жарыстыратын, сана жарыстыратын, пайым жарыстыратын қазақ әрине ол кезде өзінде болған жоқ. Бүгінгіге несірау бұл заманда ақыл ой арнамыш жоқ еш адамда. Өлген мұла туған жер жібермейді, әйтпесе тұрмас едім осы маңда деген пұшайман қалын. Осы жерден іздегеніміз дұрыс секілді. Украина халқының саяси қайраткері Каршинский деген адам, Каршинский. Халық республикаға айналу үшін ең әуел дейді, халық республикаға айналу үшін ең әуел ол публика мен полемиканың кезеңінен өту керек дейді. Айтып отқаным, әрбір бүгінгі сәттегі болып жатқан мәдени құбылыстар, рухани құбылыстар, саяси белгілі циклондардағы болып жатқан ахуалдар, өнердегі болып жатқан түрлі тенденциялар барлығы халықтық талқыға түсу керек дейді. Халық осының барлығын талқылап жататын бір жаңа табылған, жаңа қазақ белгілі бір айналымға түскен түсініктерді, ғылыми түсініктерді талқылап жату керек дейді. Содан барып халық ел этнос пайда болады дейді. Яғни осыны талқылаудың арқасында дейді. Бірінші публиканың кезеңінен өту керек дейді. Бізде өкінішке қарай ең бір жақсы дүниелер талқылана ма? Жақсы ойлар талқылана ма? Оны бір әлемдік дәрежедегі белгілі бір ойды талқылап жатқан қазақтың белгілі бір баспасөз алаңы бар ма? Ондай сана ағысының ахуалы бізде бар ма? Бұл дәрені ойландыратын шаруа. Абайдың ғылым бағу дегендегі мәселе сол. Білгеніңді кімге үйретерсің, білмегеніңді кімнен сұрайсың деген шер тарқасар кісі болмаған соң ғылымда бір тез қартаятығын күйік деп отырғаны осы ғой деп ойлаймын. Содан атта екі ғасыр өтсек те әлі ахуалымызда Абай күлетіндей жағдаят бар. Ары қарай айтады, сопылық қылып дін бағу жоқ, ол да болмайды. Оған тыныштық керек. Не көңілде, не көрген күніңде бір тыныштық жоқ. Осы елге, осы жерде не қылған сопылық дейді. Дін дегеніміз ғылымның негізінде пайда болатын нәрсе. Өзінің айтатыны бар, тұтқан ораза, оқыған намаз ғылымсыз еш орынға бармайды дейді. Әрине, бірінші ғылым жоқ жерде қандай сопылық, қандай сенім, қандай дін жайлаңы болуы мүмкін. Шындығында мына өз даналық деген нәрсе тыныштықты сүйетін нәрсе, дін деген нәрсе тыныштықты сүйетін нәрсе. Сол тыныштықтың негізінде ғана өркендейтін нәрсе. Ондай атмосфера әрине 19-шы ғасырда қазақтың саяси қоғам, рухани қоғамында қалыптасты ма? Ол да әрине үлкен сұрақ. Көрген күніңде бір тыныштық жоқ жерде қандай сопылық орнасын дейді. Балаларды бағу жоқ, баға алмаймын. Бағар едім, қалайша бағудың мәнісінде білмеймін, не боларын. Білмеймін, не болсын деп бағам, қай елге қосайын, қай қарекетке қосайын. Балаларымның өзін елгері өмірімнің, білімімнің пайдасын тыныштықпен көрерлік орын тапқан жоқ, қайда бар. Не дерімді біле алмай отырмын, не бол деп бағам, оны да ермек қыла алмадым дейді. Осы жерде мен осы Абайдың бала баға алмадым деген дүниесіне онша ілангым келмейді. Абай
Әбдірахман секілді тұл бойы тұнған арет деген баланы тәрбиелеп отырған адам, аузымды сөзден, арқамды жүктен, алдымды елден босатқан Мағаш деп Мағауия секілді балан перзентті тәрбиелеп отырған Абайдың бала баға алмадым дегені менің көңіліме бір сонша бір томпақ келеді. Бұл жерде әрине Абай өзінің миссиясы жайлы ғана айтып отыру үшін осыларды атап өтіп отыр ғой деп ойлаймын. Біз секілді балаға шеңге жет, шекпенге жет емес, біл, дүниені біл, оқы, таны, қызмет қыл, халқыңа шен алсын деп бермедім дейді. Яғни баланы оқытудағы, тәрбиелеудегі миссиясын ашалап айтқан адамның бірі. Қазір бізде дәл осылай баланы біл, оқы, халқыңа қамқор бол, қамқор көңілмен үйре, пана бол, көңілмен үйрен, елжанды бол, елдің алдында тұр, ақ жүрек бір адал бол деп айтып отырған оқу ма, жоқ әлде шенге жет, шекпенге жет деген оқу ма? Бұны да әрине таразылайтын сұрақ қой деп мен есептеймін. Ақыры ойладым, осы ойыма келген нәрселерді қағазға жаза берейін, ақ қағаз бен қара сияны ермек қылайын. Кімдегім ішінен керекті сөз тапса жазып алсын, я оқысын, керек жоқ десе өз сөзім өзімдікі дедім де ақыры осыған байладым, енді мұнан басқа ешбір жұмысым жоқ дейді. Әсемпаз болма әрінеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан. Абай осыны айтып отырған Абай адам дүниені егер үлкен бір архитектуралық үйлесім, гармония дейтін болса, адам әрбір соның кірпіші деп есептейді. Сол кірпіштің кетігіне барып қаланғанда ғана үлкен өмірдің мағынасы, үлкен архитектураның және сәулет өнерінің мағынасы шығады дейді. Бұл енді адамзаттың жалпы арман мұраттарының, адамзаттық миссиясының үлкен салынып жатқан, ақыл парасатының салынып жатқан біз шәһәрі деп есептейтін болсақ, Абай соның әрбір кірпіші өз орнында тұру керек деген дүниені айтады. Ал енді кетігін тапты бар қалан, әр адамның өзінің орны бар дейді. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баттанба дейді. Өкінішке қарай мына дүние неден бөлінеді десеңіз, әркімнің өз орнында отырмауынан болып бөлінеді екен ғой. Бастың орнын аяқ, аяқтың орнын бас атқара алмаған секілді дүние ғой. Адамның осының барлығы жаңағы анау басынан басталған, осы жасқа келгенде жақсы өткіздік пе, жаман өткіздік пе деп басталатын дүниесінің барлығы Абай өз өмірін өз оқыған. Біреудің кітап адамға кітап бола алмайды. Адам өз қателігі, өз әнтек басқан, шалыс басқан қадамынан, өз сүрінген жерінен ғана адам сабақ алады. Себебі адамның өз өмірі ғана оның өз кітабы. Дәлірек айтсақ, Абай өз өмірінен өз қорытынды жасаған, пайым жасаған кемеңгер. Енді біз осымен сөзімізді тәмамдағымыз келеді. Айтқым келетіні, әр қазақ баласының сүйгені Алла болса, сүйінген әділет, қорқынышын адамдық, қорғайтын азаттық, ал ауруы Абай болу керек деп есептейміз. Бұл қара сөздің біз әрине барлық өтер нүктесіне дейін талдау біздің уақытымызға да ол және біздің уақытымызға да ол бізге мансұқ қып алмаймыз, міндет қып алмаймыз. Біз Абайдың негізгі жорта белгілі бір ойларына ғана тоқтам, талдау жасадық. Артық кеткен кеміс жерлер болса әрине тағы да ғапу өтінеміз. Ендігі сөз келесі екінші қара сөзде бұл сикл ары қарай жалғаса беретіндігін де хабарлеріңізге сала кеткіміз келеді.